Kadirli dostlar, Ostan birinci gün burun Kazakistan tarihinde memleketlik apatka ten tötenşi oqiga orun aldı. Oğan deyin biz Kıtay'dan Şınjan'da, Şıqıs Türkistan'da jappay cifrlandıru arqılı bükül halka andu ornatıp yeldi ülken kanslagerge aynaldırganına köp bolup edik. Endi mine sol apat bizim Kazakistan'a da tönüp tur. Atap aytqanda елді билеп отырған опасыздар Назарбаев, Тоқаев пен Мамин атамекеніміздің бүкіл цифрлық базасын Ресейдің диктаторы Путиннің қолына беріп қойды. Ал бұл деген сөз Қазақстан қайтадан Ресейдің отары болады деген сөз. Оған жол беру өз қолымызбен, өз еркімізбен мемлекетімізді жоюға тең үлкен қылмыс. Bunu bizge tarihte Allah Tağala da keşirmeydi. Budan bunda yapattan kutluğudun jalgız amalı bükül halk bolıp buğan karşı duru. Bugünkü challenge'din bastı maksatı osu aşşı şındıkta Kazakstan'nın jene älimnin jurşılığına tolık jetkizu. Rahmet. Satkın bilip Kazakstan azamattarı turalı bükül elektrondık mälimetterdi Resiyege berdi. Бул дегенimiz не? Оккупациялау ма? Назарбаев өзінің ұлына билікті сақтап беру жолында транзиттік жоспар ма? Егер билікті баласына жеткізе алмаса, бізді басып бүтін Ресейге қосу жоспары. Бұл залым Насадор, Жоңғар, қазақтың ата жауы. Оған дәлел 30 жыл жүргізілген геноцидтік саясаты. Ақыл есі бүтін адам қорытынды шығарады. Ал енді Қазақстанды Ресейдің боданына айналдырмақшы. Бұл бұрынғы кеңестік одақты құру емес, қанды қол Путин мен дәл сондай қанды қол диктатор Назарбаевтың одағына одағы болмақ. Бізді өз елімізде құл етпек. Бәрін көре біле тұра, бұға бергенді қояйық ағайын. Қаншама жерден жұмыссыз қаламыз деп қорыққандар да, ертең бодандыққа айналғанда дәл сол жұмыстарыңызда қаламыз деп ойланбай ақ қойыңыздар. Жұмыс істеп, Ресейге электрондық мәліметтерді беруге атсалысып, оған жарнама жасағанның бәрі де қал жолдары. Ертең күні жауапқа тартылатын ұлт мүддесін сатқан сатқындар. Еліміздің болашағы бұлыңғыр. Ұрпағымыздың болашағы бұлыңғыр. Біздің қорқақтығымыз болашағымызды бодандыққа алып келеді. Ойлан қазақ, оян қазақ. Оян қазақ, оян қазақ.